Номері 9-шы дәріс. Тақырыбы – ағашты қырқу әдістері. Тақырыптың негізгі сұрақтары жоспары. Тоқтату критерийлері – ағаш қырқу әдістері – жіберілген мәндерді өңдеу. Тоқтату критерийлері. Тоқтату критерийлерінің көптеген санын ойдан шығаруға болады. Кейбір шектеулер мен критерийлерді атаймыз. Ағаштың максималды тереңдігін шектеу. Жапырақтағы объектілердің минималды санын шектеу. Ағаштың жапырақтарының максималды мөлшерін шектеу. Жапырақтағы барлық объектілер бір класқа жататын жағдайда тоқтату. Ұсақтау кезінде сапа функционалы кем дегенде S%-ға жақсарды деген талап. Мұндай өлшемдер мен олардың параметрлерін сауатты таңдау көмегімен ағаш сапасына айтарлықтай әсер етуге болады. Дегенмен мұндай таңдау еңбек шығыны болып табылады және кросс-валидация жүргізуді талап етеді. Ағаш қырқу әдістері. Ағаш қырқу жоғарыда сипатталған тоқтату критерийлеріне балама болып табылады. Қырқу кезінде алдымен қайта оқытылған ағаш салынады. Содан кейін оның құрылымын жалпылау қабілетін жақсарту мақсатында оңтайландыру жүргізіледі. Қырқу әр түрлі критерийлер негізінде ағаш қырудың ерте тоқтауымен салыстырғанда жақсы сапаға жетуге мүмкіндік беретінін көрсететін бірқатар зерттеулер бар. Дегенмен, қазіргі уақытта қырқу әдістері сирек қолданылады және деректерді талдау үшін көптеген кітапханаларда іске асырылмаған. Себебі ағаштар өздігінен әлсіз алгоритмдер болып табылады және үлкен қызығушылық тудырмайды. Ал композицияларда пайдаланған кезде олар қайта оқытылуы тиіс кездейсоқ ормандарда, немесе өте аз тереңдікте, бустингте болуы тиіс. Осының салдарынан қырқу әдісінің қажеттілігі болмай қалады. Қырқу әдістерінің бірі қырқудың құны күрделілігі болады. Т0-ші арқылы ашкөз алгоритмінің нәтижесінде алынған ағашты белгілейміз. Жапырақтардың әрқайсында тек бір класты объектілер болғандықтан RT-дан функционалының мәні Т0-ші ағашының өзінде ең аз болады. Алайда бұл функционал оқыту іріктемесінде ағаштың сапасын ғана сипаттайды және оған шамадан тыс қиыстырып келтіру қайта оқытуға әкелуі мүмкін. Бұл мәселені еңсеру үшін RT-дан бастапқы функционалы мен ағаш өлшемі үшін айыппұл қосындысын білдіретін жаңа R альфасыншы Т-дан функционалын енгіземіз. Ол мына 9-1 формуласында келтірілген. Мұнда Т-ның абсолют мәні Т ішкі ағаштардағы жапырақтар саны, ал оң альфа саны бұл параметр. Бұл оқыту іріктемесінің жіктелу сапасы мен құрылған модельдің күрделілігі арасындағы тепе-теңдікті іздейтін сапаның регулярланған критерийлерінің салдарының бірі. Бірдей тамыры бар кірістірілген ағаштардың тізбектілігі бар екенін көрсетуге болады. Ол мына жерде көрсетілген. Мұнда Т-касыншы бұл Т0 ағашының тамырынан тұратын тривиалды ағаш. Онда Т-инші әрбір ағашы альфа-инші және альфа-и плюс бірінші интервалындағы альфа үшін 9-1 критерийін кішірейтеді. Бұған қоса альфа 0 мен альфа қасыншы 0 мен шексіздік арасында орындалады. Бұл тізбекті ағашты айналып өту жолы арқылы тиімді табуға болады. Ары қарай одан кейінге қалдырған іріктеме бойынша немесе кросс-валидация арқылы оңтайлы ағаш таңдалады. Жіберілген мәндерді өңдеу. Шешуші ағаштардың негізгі артықшылықтарының бірі жіберілген мәндермен жұмыс істеу мүмкіндігі болып табылады. Кейбір нұсқаларды қарастырайық. Бізге бетта X-тен предикат үшін сапа функционалын есептеу керек, бірақ R іріктемесінде кейбір объектілер үшін G белгісінің мәні белгісіз. Оларды V жиынша арқылы белгілейміз. Бұл жағдайда функционалды есептеу кезінде одан ақпаратты жоғалтуға түзету жасап осы объектілерді елемеуге болады. Бұл келесі формулада көрсетілген.
Содан кейін, егер бұл предикат жақсы болса, VG-дегі объектлерді сол жақтағы да, оң жақтағы да ішкі ағашқа орналастырамыз. Сондай-ақ оларға сол жақтағы ішкі ағашқа R-інші бөлінген R және оң жақтағы R-інші бөлінген R салмағын меншіктеуге болады. Одан әрі салмақтарды барлық формулаларды Y-інші тен K индикаторлар алдындағы коэффициенттер ретінде оларға қосу арқылы есептеуге болады. Ағашты қолдану кезеңінде ұқсас түрікті орындау қажет. Егер объект оның предикаты жіберуден есептелінбейтін шыңға түссе, онда оған арналған болжамдар екі ішкі ағашта да есептеледі. Содан кейін осы ішкі ағаштарда оқыту объектілерінің санына пропорционалды салмақтармен орташаланады. Басқаша айтқанда, егер R-інші ішкі ағашындағы K-класс үшін ықтималдық болжамы A, M-класс-інші X-тан арқылы белгіленсе, онда осындай формуланы аламыз. Тағы бір тәсіл әрбір шыңында сұрағат предикаттарын құру. Басқа белгіні пайдаланатын, бірақ берілгенге барынша жақын бөлшектеуді беретін предикат осылай аталады. Айта кету керек, жиі сапасы ұқсайтындар жіберуді өңдеудің өте қарапайым тәсілдерін көрсетеді. Мысалы, барлық жіберулерді нөлмен ауыстыруға болады. Ағаштар үшін сондай-ақ белгідегі жіберулерді осы белгінің кез келген мәнінен асып түсетін сандарға ауыстыру орынды болады. Бұл жағдайда ағашта белгілі мәні бар барлық объектілер сол жақтағы, ал жіберулері бар барлық объектілер оң жақтағы ішкі ағашқа жүретіндей осы белгі бойынша мұндай бөлшектеуді таңдауға болады. Категориялық белгілерді есепке алу. Категориялық белгілерді өңдеудің ең айқын тәсілі төбені белгіде қанша мүмкін мәндер болса, сонша ішкі ағаштарға бөлу. Мұндай тәсіл жақсы нәтиже көрсетуі мүмкін, бірақ жапырақтары өте көп ағаш алу қаупі бар. Басқа тәсілді жетет қарастырайық. X жинші категориялық белгісі Q тен кіші Q мәндер жинына ие болсын. Мәндер жинын екі қиылыспайтын ішкі жинға бөлеміз. Q бірінші және Q екінші. Және бірінші ішкі жинға түсу индикаторы ретінде предикатты анықтаймыз. Ол мына жерде көрсетілген. Осылайша егер X жинші белгісі Q бірге түссе, объект сол жақтағы ішкі ағашқа, ал керісінше болса, оң жақтағы ішкі ағашқа түседі. Негізгі мәселе оңтайлы предикатты құру үшін бөлшектеудің 2-нің Q-1 дәрежесі -1 нұсқаларын таңдау қажет. Бұл әбден мүмкін емес болуы мүмкін. Бинарлық жіктеуіш және регрессия жағдайында толық таңдаусыз істеуге болады. R-M-ші U-дан арқылы M төбесіне түскен және I G белгісі U мәні бар объектілер жиынын белгілейміз. N M-ші U-дан арқылы мұндай объектілердің санын белгілейміз. Бинарлық жіктеуші бар жағдайда плюс бір классы осындай мәндегі объектілердің қандай үлесі бар болуы негізінде категориялық белгінің барлық мәндерін реттейміз. Ол мына түрде келтіріледі. Содан кейін U инші категориясын I санға ауыстырамыз және бөлшектеуді нақты белгі ретінде іздейміз. Егер Gini критерийі немесе энтропиялық критерий бойынша оңтайлы бөлшектеуді іздесек, онда біз барлық мүмкін болатын 2-нің Q минус дәрежесі минус 1 тұсқалары бойынша іріктеу кезіндегі бөлшектеуді аламыз. MS И функционалы бар регрессия есебі үшін, егер белгі мәндерін осындай мән бар объектілердің орташа жауабы бойынша ретке келтірсе, бұл да дұрыс болады. Ол мына келесі формулада көрсетілген. SPAR ML Live кітапханасында дәл осындай тәсіл қолданылады. Қорыта келе, бұл дәрісте тоқтату критерийлері туралы айтылды. Ағашты қырқу түсінігі және олардың әдістері туралы баяндалды. Сондай-ақ, шешуші ағаштардың негізгі артықшылықтарының бірі жіберілген мәндерді өңдеу туралы айтылды.
Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.